сәлеметсіздерме. Құрметті отандастар, біз міне МВД Астана қаласының МВД-сінің алдында әлі тұрмыз. Мынау біздің наразылық білдіріп тұрмыз. Үнсіздік акциясын өткізіп тұрмыз мына жерде. Дулат Ағаділға арнайы бүгін. Барлықтарыңыз естіп жатырсыздар ғой. Астанадағы біздің белсенді азаматымыз Дулат Ағадил бүгін СИЗО-да қайтыс болды деген суық хабар естідік барлығымыз. Және де оның кісінің қалай қайтыс болғанын бізге ешқандай толық мағлұмат бермей отыр. Және де бүгінгі күндіз келген адамдардың жартысынан көбін осында МВД бізді өтірік алдап, қазір біз ақпарат береміз деп күтіңдер, күтіңдер деп күтіп тұрған кезде бұлар автобус алып келіп амондармен. Жігіттердің барлығын тиеп алып кеткен болатын, әйел адамдарды біразын жіберді. Енді мынау содан кейін қайтадан, мынау енді қайтадан халық жиналып жатыр. Не жиналып, біз осы жерде барлығымыз тұрмыз. Және қайтайтымыз деген ойымыз жоқ. Біз биліктен Дулат Ағадилдің қандай себептермен қайтыс болғанын бізге жауап беруін талап етіп тұрмыз бұл жерде. Министр шығып бізге жауап берсін деп талап етіп тұрмыз бұл жерде біз. Міне Дулат бауырымыздың фотосында алып келіп жатыр мына жерге ел көрсін деп. Бұл бүгін барлығымызға күтпеген жағдай болды. Дулат Ағадилді барлықтарыңыз білесіздер, елім жерім деген ер жүрек азаматтарымыздың бірі болатын, 6 баланың әкесі. Не істіп на биліктің қолынан істіп қаза болып отыр бауырымыз. Әлі күнге шейін ешқайсымыз кепке келмейді, сене алмаймыз да. Бірақ та бізге енді толық бұл информация нақты екеніне барлығымыздың көзіміз жетті. Міне мына кісілердің барлығы осы жерде, міне Дулат Ағадилдің тағдыры не себепті олай болған талап нақты білу үшін келіп тұрмыз. Бірақ бізге әлі информация жоқ, нақты информация жоқ. МВД бізге шығып ешқайсымызға жауап беріп жатқан жоқ бұл жерде. Не, Дулат? Убили Булат Ағадила. Убили Булат Ағадила. Міне осылай Қазақстан азаматтары, егер де біз осылай үнсіз отыра беретін болсақ, ертеңгі кезде қазір активистерді бұрын отырғызды деп шырылдаушы едік, енді міне активистерді өлтірді деп шырылдайтын күнге жеттік. Бұл нағыз барып тұрған репрессия. Нағыз репрессия, иә, нағыз репрессия. Елім жерім деген азаматтарды өстіп өлтіре берсе ертең не болады? Эфирмен бөлісе отырыңыздар. Ел көрсін, білсін, бүкіл Қазақстан, бүкіл әлем білсін. Біздің елде нәрсе болып жатқан 43 жасқа енді ғана келген сапсау азамат қыршынан қиылды биліктің кесірінен. Артында 6 баласы қалды, еңіреп әйелі қалды, 70-тен асқан қарт шешесі қалды. Преступная власть убила нашего гражданского активиста. Это расправа с народом. Шестеро. Бірдеңке дейсіз ба? Неге да үйінен арамыздан шапсау алып кетіп аяғы мүмкін барған адамды түнде жоқ деп отыр міне. Жүрек ауру дейді, қайдағына айтып өздері өлтіріп отыр шірген билік. Қазақстандықтар бастарыңды көтеріңдер, қазағым
қазақстанның қарапайым халқын деп жоқпалы аналар болсын кім жаңа айқайын жеткізе алмай жатыр қиналып жатқандардың жағдайын айтамын деп қазағым қазақстаным халқым келешегім бағым түсінген жоқ иә өлтіріп кімді шіріген дейді осы жерге келген азаматтардың барлығы Дулат Ағаділдің қандай азамат екенін кім екенін барлығын жақсы білетін адамдар бірге жүрген иә бірдеңке деп жүрсі через одного надо давать туда дальше біз білеміз ол өз елінің патриоты әрқашан шындықты айтып жүрген адам қаншама адамды көтеріп шындықты айтыңдар деп көтерген адам Ағаділді өлтірген билік ішкі істер министрлігі жауап беру керек біз талап етеміз көрсетсін халыққа неге өлтіргенін оны біз білеміз олар өлтірді оны мынау әдеттегідей мынау біздің қара бетке кіргізе беріңіздер міне беттерін көрсеткілері келмейді бұлар міне халықтың арқасында күндерінің отбасыларын асырап жүргендерінің есінде жоқ бұлардың кімге бұлар қызмет ету керектері естерінде жоқ бұлардың осыдан кейін мен барлық форма киген азамат жаңа эфирім біраз үзіліп үнсіздік акциясы деп айта беріңіздер үнсіздік акцияға жиналыңдар да жаңа эфирім біраз үзіліп кетті 19:30 выключаем эфир үзіліп кетті бірақ әлі де өйстіп тұрамыз осы жерде өткен жерде машиналар өткен елдің білсін біздің емей мемлекеттің нақты шын бейнесін білу керек көру керек біздің елде әділдік жоқ сол әділдік жоқ деп шындықты айтып билікке критика айтып жүрген Дулат Ағадил азаматымыздан не аяқ астынан айырылып қалдық Дулат Ағадил өзі өте ақ көңіл өте сондай жүрегі ашық адам азамат болатын ешқашан ешкімді жатырқамайтын қашан барған адамның барлығына есігін ашып есік ашып қонақ күтіп алатын жарқын мінезді сондай азамат еді елім жерім деген жүрегі бүгін соғуды тоқтатты міне біз осы жерде тұрмыз осы жерге келіп қатарымызға қосылуларыңызға болады әзірше мен тікелей эфирімді тоқтата тұрамын осындамыз осында тұрамыз әлі де тұрамыз иә осы жерде міне сағат неше болды 5-6 сағат болды адамдардың тұрғанына әлі де тұрамыз кетпейміз бұл біз Дулат Ағадилдің өлімін сұраймыз жауап беру керек билік жауапсыз қалдырмаймыз